Петропавлда онкологиялық аурулардың алдын алуға арналған 10 күндік өтіп жатыр. Ақылатты абзал жандар мамырдың 17 мен 27 аралығында тұрғындармен жүздеседі, тілшілермен тілдеседі. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қатысуымен кезекті баспасөз брифинг өтті. Жиында меланома және тері обырының пайда болуы, қауіпі және одан айығу жолдары айтылды. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Қазір өңірде ауа райы жылы, күн шуағын төгіп тұр. Дәл осы күннің көзі адамдардың жүзіне жылу сыйлайды, ағзадағы Д дәруменін арттырады. Оған қоса жер анаға жан бітіреді. Дегенмен оның зияны да бар. Нақтырақ айтар болсақ, сәуле монголоид европалық нәсілді тұрғындар үшін аса қауіпті. Егер де осындай топтарға жататын кісілер күн астында көп жүрсе, тері обырына шалдығуы мүмкін. 197 человек с различными. Былтыр солтүстік қазақстандық 197 адамның тері обырына шалдыққандығы анықталды. Биылғы жағдайда мәз емес. Небәрі 4 айдың ішінде 77 тұрғынның терісіне күн сәулесі әсерін тигізіп, қатерлі ісік тудырған. Егер де көрсеткіш осы қарқыннан таймаса, жыл соңында науқастардың саны 200-ден асуы мүмкін. Тері обырының қалай алдын алуға болады? Ол үшін бірінші кезекте денені түгел жабатын жұқа киім мен басқа қалпақ кию қажет. Және күн сәулесінен қорғайтын крем жаққан абзал. Брифинг барысында Олег Дудяк онкологиялық аурулардың ішіндегі меланома жайлы да айтып берді. Бұл дерт менге зақым келтіргеннен туындайды екен. Яғни қал орналасқан бөлікті тырнаса, соқса, ол қызарып, көлемін өзгертіп, кеселге алып келуі мүмкін. Мелкие клеточки, из которых состоит меланома. Мен зақымданса кішкентай клеткалардан тұратын меланома пайда болады. Ол кез келген жерге өтуі мүмкін. Мысалы, тыныс алу жолдарына өкпеге әсер етеді, тіпті миға да зақым келтіреді. Сондықтан қалға өте мұқият болу қажет. Әсіресе белдік таққанда, аяқ киім кигенде ұқыптылық танытқан жөн. Облыстық онкологиялық диспансерде ертең таңғы 9-дан бастап күндізгі 13:00-ге дейін ашық есік күні өтпек. Онда мамандар кез келген тұрғынды қабылдап, дерттер жайлы толығырақ мәлімет беретін болады. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.